әр түрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Қорқпайсың ба? Ажыра суға. Қорқатын несі бар, сен ше? Мен де қорқпаймын. Онда неге сұрадың? Жай, тойдың несиесін қалай бөлетінімізді ойлап отыр. Найзаға ойнап, жаңбыр жауса ғой, е? Дүниеміз тезірек бөліп алайық. Расымен де, біреу келіп қалмай тұрғанда. Дұрыс. Болды. Осы біздің сыртымыздан қараса, шайдан басқа ештеңе ішпейді деп ойлайтшы. Диетада отырғандаймыз. Кешіріңіз, ештеңе дайындап үлгермедім. Апа, бәрі дұрыс па? Шілдехана қалай өтті? Апа мана? Ой, тыныш. Есін жинағанын өзі айтады. Не болып қал? Әлі немересіз жүрміз. Үй алмайды. Қазақта балалы үй базар, баласыз үй мазар деп тілегімді бастап едім. Пимагүлді білесің ғой? Қорықпайсыңшы, Пимагүл. Өзіңнің үйіне қарағыз. Балаларың әлі күнге дейін бала тумай жүр ғой. Бақытсыз деп міне осыны айт деп басын шайқады ғой. Ой, бітіріңізші мұн. Кім не айтпайды, соның бәріне ренжи бересіз ба? Мен оларға ренжімеймін. Мына мен сендерге ренжеймін ғой. Үйленгендеріңе бір жыл уақыт болды ғой. Жұрттың бәрі 9 айдан кейін бала тауып жатыр емес па? Мұна өз 7 айлық емес пе? Енді мені қарасашы мен, қалай? Шіркін-ай, Пимагүлді шілдеханаға шақырып. Міне, көр, қара десем ғой. Басталды. Дұрыс емес, диафрагмаңдаш. Ішіндегі жер тынысын сезесің ба? Жаныма, біз 17-ші қабаттамыз ғой. Оның үсті тіпті менің басым айналып кетті. Мам, мазалама. Айтатын бір әңгімем бар. Келді отыр. Сөйтіп әкең сияқты тыныс ал. Қазір емес, бір мәселе болып тұр. Отыр дедім ғой мен саған. Көзіңді жұм. Сөйтіп мұрныңмен кезек-кезек демал.
де айта бер. Енеміз, немерем жоқ деп, әбден мазасы кетіп жүр. Тез арада немере сүйдіріңдер, әйтпесе туысқандардан ұят болады дейді. Мам, сен айтшы, олар әлі жас. Немере сүйгелі ерте, бұндай маңызды қадамға әлі дайын емес деп. Мен болса жұмысымды ретте алайын, дұрыс қызметке жетіп алайын. Осы құдағайды бөлеп таппайтын жоқ, айтпа, кәдімгідей ренжиді ғой. Бөлек, осы мынау Разия деймін да, не деген осы? Не деген ақылды әйел десеңші, ә? Сол айтам. Мама, не деп тұрсың? Дұрыс айтады. Әнкей дұрыс. Сенің ана болуға әбден уақытың жетті. Білесің бе, мынау жұмыстағы жетістіктер, ақшада болу бәрі жақсы, бірақ ана болу сезімге жетпейді, Жанел. Сонымен, Жанел, осы сендерің бала тууға аспайтындарыңа таң қаламыз. Жания толық деп білесің бе, қай уақытта айтады? Бала пайда болған соң айтады. Салға мына мамаң екеуміз жас кезімізде. Бөлек, артық сөйлеп кеттің. Мен жақында жаңа қызметке тұрам. Ербол болса жұмыссыз жүр. Қыз, оның бәрі бос сөз. Біз әкең екеумізге оңай болды дейсің бе, а? Біз сені туу туралы ойымызда да болған жоқ. Ойлаған жоқпыз біз. Жоқ, біз дайын болған жоқпыз дегім кеп тұрды. Әкеңнің стипендиясы 2-ақ күнге жететін. Түні бойы бөлетін лекциясын жазып шығатын. Ал біздің тұрған жатақханамызды көрсең. Ортақ асхана, ортақ дәретхана. Жоқ, біз аса қиналған жоқпыз, Боли. Бірақ ана, сол жатақхананың тарақандарынан мен осы күнге дейін қорқамын. Сонда ол өмір ме? Өмір. Әрине өмір. Қиналма, Жанар, қиналма. Егер де көмек керек болса, әкешің қасында көмектесеміз. Болды қызым. Басты қатырма. Разия екеумізді тезірек әже ет. Бөлік кеттік. Қарттар бізді тығырыққа тіреді. Пимағырдың айтып жүрген қарасаңшы. Мүмкін ажырасатынымыз туралы айтатын кез келген шығар? Саған. Сен апамның түрін көрдің бе бүгін? Ол Пимағырдың айтқаннан ғана. Ал ажырасатынымызды естісе, не болатынын елестетіп көрші. Екі қолыңды басыңа қоярсың. Көресің, жылап. Бүкіл ауылдың алдында қара бет қылдыңдар. Еңіреп жылайды. Не істейміз? Өлгенше отырамыз ба сен апаңнан қорқады деп? Қорқпағанда? Сенің мамаңнан да қорқам. Өзі айналып, есінен танып қалса. Мамамнан ондай шығады. Әзірше айтуға болмайды. Біз бала тумай жүргенімізге басқа себеп табуымыз керек. Күйеуімнің өзі әлі бала. Осындай себеп жарай ма? Кекетпеш. Онысы да жағдай мәз емес. Денсаулыққа байланысты десекші. Айтсаң өзің туралы айт. Менің денсаулығым Құдайға шүкір дұрыс. Менікі де сол. Қанымыз сәйкес келмейді десекші. Қаның қай топқа жататын білесің бе? Жоқ. Ертең қан өткізуге жетектеп апарса ше. Олай болмайды. Мүмкін өзімен өзі ұмытылып кетер. Біздікілер тынышталмайтын сияқты. Құдағы? Мен бұлай Олала. Бәке. Шебер екенсіз ғой. Аша. Мен білмеппін де. Мен болмасам кім істейді айтыңызшы Құдағы. Көзім тірісінде мына немерелеріме мына жүн байпақ тоқ қояйын дегенім ғой. Немере? Қайдағы немере? Қайдағысы нес? Өзіміздің болашақ немерелерімізге деп отырғанмын. Мен балаларға да айттым, тездетіңдер деп. Жанелжанға
Қазір бала туудың ыңғайы келмей тұрған. Бөле ауырып қалды ма не? Не айттырсыз? Қайдағы ауру? Құдай сақтасын, не кеттіңіз өзіңіз? Құдайға шүкір, менің қызым сап-сау. Бала туу қажет, әрине. Бірақ біз оларға әсер етуіміз керек. Құдағи, мен қазір балаларға барайын да айтайын. Әгер де сендерден бала таппасыңдар, мен мына жүктерім жинайым да ауылға келем, табалдырықтарыңды аттамайын дейм. Балдардың өздерінің бала тууға ынтасы болу керек. Дұрыс қой? Дұрыс айтасың. Ол үшін бірден ойланып табу керек. Вань! Қатырдың ба, профессор? Құдеке, атула жүрмейді. Менің бір ойым бар. Ал менің атым қалай болса солай жүреді. Не істеп жүрсің? Ештеңке, жатқан сол кітап оқып. Бекер жатқанша балама бізге немере таппайсың ба? Көке, сіз де бастадыңыз ба? Әлі уақыт келген жоқ деп айтып жатырмыз ғой, түсінсеңші. Балам, отыршы мында. Балам, осы сенде бәрі дұрыс па? Мүмкін дәрігерге кіріп шығарсың, а? Маған дәрігердің қажеті жоқ, көке. Сосын бұл Жанел екеуміздің жеке шаруамыз ғой. Қателестім. Ол біздің ортақ шаруа. Білесің бе, тұқымымызда баласыз еркек әлі еркек емес. Дәстүрді бұзуға болмайды. Мына сен де кішкене мына не болып қалдың ғой енді? Уақытың жетті емес пе? Саспа. Ойлан кішкене бар. Дәстүр дейді. Онда сіз маған жасап беретін бесік қайда? Өзіңіз айтатын едіңіз ғой? Атадан балаға бесік жасап қалдыру керек деп. Қайда сол бесік? Егер мәселе бесікте болса жасап беремін. Қиын емес. Бірақ балам, дүниеге келмей жатып бала. Бесік жасауға болмайды, ол жаман ырым. Ал, құлыншақ ше? Ондай ырым бар ма екен? Құлыншақты қайтесің? Енді анау, балалардың ағашына жасалған құлыншақ ше? Бірақ көке, өз қолыңыздан жасауыңыз керек. Жаңа бір дәстүр енгізейін. Иә. Сіз балаңызға құлыншақ сыйлаған кезде немерелер қаптай бастайды. Ауылға барып, сонымен айналса беріңіз. Асықпаңыз. Әдемі берік болсын. Құлыншақты қайтеді екен? Сонда ол маған жұмыс телефонымен өзіңнің шаруаларыңмен сөйлеспе дейді. Басқаларды аңдып жүргенше өзіңнің киіміңді жөндеп ал деп бетіне айтқым келгенін ай сонда. Қазір не болып қалды? Тоқтат, қызым. Мам! Сабина, сосын хабарласам. Я. Қызым, бүгін қандай күн білесің бе? Ал. Сендердің үйленген күндерің, солай ма? Жоқ, тағы ойлап. Папам 5-ші докторлық дәрежені қорғады. Оғынға жете қоймаспыз. Тағыңдар, тағы. Сен шпагатқа отырдың? Жоқ. Мам, білмеймін енді, айтшы. Қызым, бүгін бөлік воля. Қызым, бүгін айлық топтаманың 7-ші күні.
жақын қызсың, Булик. Қызым, тыңдашы. Мына британдық ғалымдар бар ғой. Айлық топтаманың 7-ші күні құрсақта пайда болған нәресте болашақта данышпан болады екен. Әрине, дәл ғылымдарға құштар болмаған күннің өзінде ақылды керемет болады екен. Булик қысқарды. Түсінікті. Сендер де солардың жағына көштіңдер. Мама. Ол жаққа көшкен емес. Сен не деген түсінбейтін адамсың, Қызым, біз Ербол екеуінің шын мәнінде сәбилі болғандарыңды қалаймыз. Сондықтан, сюрприз. Міне, сый қуатын ашу туралы кітап саған. Амында Тибет емшілердің бүкіл мантрлары бар. Әсер керемет. Мама. Осы бізге тескенді қашан қоясың? Басқа айналысатын шаруаларың жоқ па? Йогаң бар. Кездесім қалай. Әзілдемеңші көкем. Уайымдамын балам. Күтеді. Қазір мен саған көрсетемін. Көзін жұм, ашпа. Көзін жұмса, ашпа. Мен саған көрсетемін, жүрма. Нені? Ой, айтпаймын мен саған, жүр. Мен саған бір нәрсе көрсетемін. Жүр, бе. Мына қарай, Кәр. Тура жүр. Ең солға. Көкем? Солға тура жүр. Тағы не ойлап шығарғансыз? Міне аш. Өй, мұнда. Андай еркекпін мен. Өз немереме өзім құлыншақ жасап бердім. Көке, сіз әрине жарайсыз. Бірақ мына құлыншағыңыздың түрі бір түрлі қорқынышты ма? Одан да бала тапқанында қорқпайсың ба? Саспа, тістемейді, ұстай бер. Қалай екен, Көке, құлыншағыңыздың түрі бір түрлі мәз емес қой? Ертең немереңіз ойнап жүрген кезде сынып быт-шыт болып жүрмесін дағы? Біздің енді тұқымда бәрі алпамыстай батыр емес пе? Иә, болды солай. Негізі сен дұрыс айтасың. Мықтап жақсылап жасау керек сияқты. Міне керемет. Ауылға барғанда асықпай жасарсыз. Әдемілеп. Бұл деген енді ғасырлар бойы атадан немереге қалатын мұра емес пе? Ауылға неге барам? Қазір базарға барып ағаштарды сатып алып келем.
дәмін асып кетті. Тағы да не болып қалды? Дәмін татып көр. Ол не? Ішіп көр. Қалай? Бұл сен шайыңнан да жаман ғой. Бұны берген сенің апаң? Жәнәл қызым, шөлдеген шығарсың, мә, сусын іші ғой. Ұрттасам мынау әйелдерге арналған халықтық тәсіл. Бала туам десең, осын іш дейді. Сонда бұны маған беріп тұрсың ба? Ербол, қаласақ та балалы бола алмас едік. Ақылшылар тым көбейіп кетті. Бертін бе, қазір барып, ажырасатынымыз туралы айтамыз. Немесе, мен барып... Менде бір жақсы ой бар. Азанда айтам. Азанда. Құрметті ата-аналар, біздің сіздерге хабарландыруымыз бар. Бәрекелді. Рахмет, балалар. Қандай бақыт десейші, осылай тез болады, кім білген? Тоқтаңыздар. Бұл сіздердің ойлағандарыңыз емес. Тағы не болып қалды? Айтпақшы құншағында да айтыр. Ата-аналар, біз ойландық та сөйтіп шешімге келдік. Біз баланың болғанын қалаймыз. Бірақ та кейбір қиындықтар бар. Жанелдің жұмысы бар, ал мен болсам, өздеріңіз білесіздер, әлі күнге дейін жұмыс іздеудемін. Иә, оның үстіне салт дәстүрді құрмет тұтамыз. Сөйтіп, сол тұңғышымызды сіздерге берсек деп едік. Керістік, мен байбақтарды тоқып болдым. Аман, шалам, қандай қуанышты Шеше алады, тағы да бір мәселе бар. Бала қайсыларыңызбен қалады? Құдағы, айтпақшы, неге олар баланы немерені алу керек, біз бөлек екеумізді кішкентайлы болғымыз келеді, бөлек. Жалпы, біз ойландықта сіздерді ешкімді ренжіткіміз келмейді. Сондықтан баланы кім тәрбиелейтін өздеріңіз шешіңіздер. Жауабын бізге айтарсыздар. Сау болыңыздар. Жауабын күтеміз. Менен артық әже таппайсыңдар. Дарас. Баланы батыр қылып өсіретін тек қана мен. Сонда сіз баланы қойдай бордақылайды екенсіз ғой шамасы? Құдағи, ал салауатты тамақтандыру тек қана менің қолымнан келеді, бөлек. Құдағи, табылғаны қыл шәрейсің. Бірінші ретке осыда жезерек төбелесіп жүрсе тағы. Құдағи, сіз немене йога қылып, мына шегенің үстінде ұйықтатып қоймақшысыз ба? Бермеймін. Менің мамандығым психолог. Психолог. Егер ол туралы түсінігіңіз бар болса. Қайдан? Әрине бар. Ол қолымызда. Ертең ол псих болып өседі. Құда, кешіріңіз. Ол кейін анау жас физиктер үйірмесіне баратын болады. Иә. Ұшақтар жасайды. Ал біздің үйде трактор бар. Иә, дұрыс айтасың. Аула аймақ. Ала сөйледі ойнамыз. Дұрыс айтасың. Сол естеу керек сияқты. Құда қойыңызшы, қаланың баласы ауылда не істейді? Иә. Өлі! Оны қалалық болады деп кім айтты? Одан Шахмат ойды. Естерің дұрыс па? Есің дұрыс па сенің? Балақ ойнап, а? Балақ ойнап. Құдағи. Ол не, жылқы ма? Жылқы бар ғой. Немере үшін алға. Бәрекелді. Жылқымен ала жүрмеді ғой, бөлек айтсашы. Осы жеңіліп көрген ғой, өмір ақысымен сөйлеспеймін. Жанашы отырса.
Қазір. Біз былай жүреміз. Бұған не дейсіз? Біз бұлай. Шах әлі мат емес. Біз оны былай аламыз да. Иә.